қисса, құс ұясын бұзба. Бірде Ұлықпан хакім екі баласын ертіп жолға шығады. Сөйтіп жол ортасында құстың балапандарын көреді. Сөйтіп екі балалары оны үйге алып кетейікші дейді. Әкесі олардың көңілін қимай, оны алып жол қапшыққа салады. Сөйтіп оны үйге апарып, қапшығын ашып қараша, қапшығының ішінде екі балапаны да өліп қалыпты. Сөйтіп оны Ұлықпан хакім көріп, оны шыдамай жердің түбіне көме салыпты. Сөйтіп бір күні зұлым келіп, Ұлықпан хакімді де балаларымен бірге зынданға тастайды. Сөйтіп екі баласы зынданда өледі. Ал Ұлықпан хакім болса, ол құстың шарапаты екен ғой дейді. Сөйтіп ол зындандан босап шығады. Сөйтіп содан бері Ұлықпан хакім құс ұясын бұзба, оның обалы тиеді деген насихатты шығартты.